Құрметті достар, Қазақстан Республикасының міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру және медициналық қызметтер көрсету мәселелері бойынша кейбір заңнамалық актілерге өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы заңның іске асыру аясында 2026 жылғы 1 қаңтардан бастап күшіне енетін бірқатар нормативтік құқықтық актілер әзірленді. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру мәмс мемлекет, жұмыс берушілер және халықтың ортақ қатысуы есебінен азаматтардың медициналық көмекке қолжетімділігін қамтамасыз ететін жүйе. 2026 жылғы 1 қаңтардан бастап мәмс жүйесінде медициналық қызметтер тізбесін кеңейтуге және созылмалы аурулары бар пациенттер үшін көмектің қолжетімділігін арттыруға бағытталған маңызды өзгерістер күшіне енеді. Мәмс пакетіне келесі аурулар кіреді: қант диабеті, балалар церебралды салы ауруы, ревматизм, дәнекертіңнің жүйелі зақымданулары. Осылайша мәмс созылмалы аурулардың басым бөлігін қамтитын болады. Ал 11 әлеуметтік маңызы бар ауру бұрынғыдай тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі аясында қаржыландырылады. Сонымен қатар, тегін медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі шеңберінде ұзақ әрі қымбат емдеуді қажет ететін ең ауыр 11 ауру сақталады. Олардың қатарына туберкулез, АИТВ инфекциясы, онкологиялық аурулар және тағы басқалары жатады. Бұл аурулар бұрынғыдай пациенттің сақтандырылу мәртебесіне қарамастан толық көлемде мемлекет есебінен қаржыландырылады. 2026 жылғы 1 қаңтардан бастап өмірлік қиын жағдайға тап болған азаматтарға қосымша қолдау көрсетіледі. Әлеуметтік әл-ауқатының дағдарыстық немесе шұғыл деңгейіне жататын Д және Е санатындағы табысы немесе зейнетақы жарналары жоқ адамдар үшін мәмс жүйесінде жарналар жергілікті атқарушы органдардың қаражаты есебінен төленеді. Бұл олардың жұмыс істемеген және жарна аудармаған жағдайдың өзінде медициналық көмекке қолжетімділігі сақталатынын білдіреді. Сөз соңында атап өткім келеді: баршаңызды сақтандырылған мәртебеде болуға шақырамыз. Бұл уақытылы әрі сапалы медициналық көмек алудың кепілі.